Сирия президенті Башар Асадтың әскері 2014 жылдан бері оппозицияның қарамағында болған Хан Шейхун қаласын алуға жақын. Ол көтерілісшілердің соңғы ірі бекінісі. Үкімет армиясына Ресей көмектесіп жатыр. Бақылаушылардың пікірінше Хан Шейхунды қайтарса, Сирия қарулы күштерінің елдің солтүстік батысындағы ықпалы күшейеді. Азаматтық соғыс 8-ші жылға ұласқанда Асад армиясы Ресей мен Иранның көмегімен елдің басым бөлігінде көтерілісшілерге тойтарыс берді. Бұл жолға операция сәуірдің соңында басталған еді. Содан бері жүздеген адам қаза тауып, мыңдаған сириялық Түркияның шекарасына қарай босып кеткен.